Қаржы жағына келетін болсақ, осындай каналды жүргізіп отырудың өзіне бір талай қаржы кететін шығар енді. Кім қаржыландырады? Ең бірінші басында осы қиыншылықтардың бірі әрбір жобаны бастағанда осы қаржы болады ғой. Соны көп ойластырдық. Мен осындай проект жобаны ойластырып жүрім деген кезде жолдасым бірден айтты, мен сені қолдаймын, барымша көмек көрсетемін. Сөйтіп екеуміз отбасылық бюджетімізді ашып, ішінен осындай жобаға қандай мысалы соманы бөле аламыз дегендей сөйтіп қарастырдық. Әзірше жалғыз инвесторым сол өзім жолдасым. Негізгі мамандығыңыз қандай сіздің? Өзім бірінші диплом алған мамандығым ол ағылшын тілі пәнінің мұғалімі. Негізі жұмыс істегенім мен үлкен құрылыстық компанияларда шетелдіктермен жұмыс істеп үлкен жобаларды жасағанмын. Ол жақта мен қамтамасыздандыру бөлімінде жұмыс істеп, оның де пайдасы бар, себебі кішігірім бюджетке қалай сапалы дүние жасауға болады, сол оны құрылыстан үйреніп келгенім бар. Құрылыстан өзің фундаментіңді жасап алдың дейсің ғой. Ал енді мына видеоларыңыз қанша герц балаларының қабылдауына ауыр емес па? Оны да есептейсіздер ма? Біздің видеоларымыз балафанидің. Әрине, мен олардың жастық тобына сәйкестендіріп жасаймыз видеоларды. Және текстті жазғанда да өте қарапайым жеңіл сөздер. Музыканы композитор шығарады. Өте қарапайым музыка балаларға жаттауға тез ыңғайлы. Осындай кішігірім ғана команда болып қалыптасып қалдық. Барлығы өте шебер. Осындай қазақ тіліне балаларға бала жан барлығы. Және қазақ тіліне жанашыр. Проект үлкен энтузиазммен жасайды. Менің командам кәдімгідей бір Dream Team дейді ғой, керемет команда еді. Тамаша, керемет. Бүгін олар келген екен, иә? Сахна сыртында көрдік. Ендеше біздің студиямызға шақырып алайық. Балафани жобасының актерларын қарсы алыңыздар. Кел билейік балақай, қолды көтер алақай, аяқтармен топ-топ-топ, шапалақты сақ-сақ-соқ, оңға жаса бір қадам, солға жаса бір қадам, маймылдар құсап биле, белді қозғал пам-пам-пам. Сер алақай, аяқтармен топ-топ-топ, шапалақты соқ-соқ-соқ, оңға жаса бір қадам, солға жаса бір қадам, зебралар құсап биле, белді қозғал пам-пам-пам. Сер алақай, аяқтармен топ-топ-топ, шапалақты соқ-соқ-соқ, оңға жаса бір қадам, солға жаса бір қадам, су сүйір құсап бейле, белді қозғал пам-пам-пам. Вау, тамаша, қандай керемет. Өзімде сіздермен бірге билегім кеп кетті тіпті. Ал, қош келдіңіздер. Енді жүздеріңіз таныс дегенменен көрерменмен өздеріңізді таныстыра кетсеңіздер. Сәлем әлем, менің атым Дарын. Мен өте ақылдымын және дарындымын. Және де біздің көрермендеріміз сондай болған қалаймын. Рахмет. Күшті, рахмет. Бәріне сәлем. Мен тентекпін, осы топтың еркесімін. Жарайсыз, тентек. Барлықтарыңызға сәлем, мен тәтті. Бұл аттарды қоюдың себептері де бар шығар?
мен тәттіні жақсы көремін. Жалпы кішкентай балалар, бүлдіршіндер тәттіні қатты жақсы көретін сияқты. Мен кішкентайымнан анам мені мәмпәсе деп еркелететін. Мәмпәсе ол кезінде кәмпит болған. Соған орай мен енді тәтті жақсы көрген соң тәтті деп қойған болатынмын. Ал тентек ол тентек қой. Бәрін бүлдіріп жүреді дейсің ғой. Топ еркесі боласын, мен кішкене бұзықпын. Ал тәтті мен дарын мені ұқыптылыққа, тәртіпке баулайды деп айтсақ та болады. Дарын деген лақабатым білмеймін. Ең ақылды деген адамға, мысалы, дарынды деген сондай ат таптық. Әшкеңізден де көріп тұрмыз. Ақылды екеніңізді. Рахмет көп сіздерге. Қазақша үйретіп, осы үлес қосып жүргендеріңізге көп-көп рахмет. Істеріңізге сәттілік тілеймін. Шаршамаңыздар, тынбаңыздар. Әр қашанда биік шыңдардан көрейік өздеріңізді. Иә? Шабыттарыңыз таусылмасын. Көп рахмет. Шақырғаныңызға рахмет. Рахмет. Супер. Көреміз міндетті түрде. Бүгіннен бастап айымға қосып береміз сіздерді. Көп рахмет. Көрсін, иә? Ал жақсы. Мен ар жаққа барайын, тағы да көріскенше. Қыздар қалайсыздар? Керемет. Что дарын мен тентекпен тәттімен танысып келдім. Тамаша. Позитивке толы ән екен. Ал енді Алтынай. Енді жұртқа пайдасы есін деп жұмыс жасап жүрсің ғой. Өзіңе пайдасы бар ма? Нақты айтқанда, ақша табу жағынан қалай болып жатыр? Біз басталғалы тек 5 ай ғана болды. Әзірше ешқандай табыс тауып жатқан жоқпыз. Себебі енді ғана бастап, енді ғана танымалдық жинап жатырмыз. Аудиториямыз енді ғана өсіп жатыр. Қаралым жағы қалай? Өте жақсы. Мен болжамдаған қаралымдардан тіпті асып кетті. Миллиондап жинап жатсыңдар ма? 16 миллионнан асты. Керемет көрсетілім ғой. 30 мыңға жуық жазылым бар. YouTube-та, TikTok-та 70 мыңға жақындап қалды. Кері байланыс бар ма көрермендерде? Иә, мына YouTube-тың өзінің саясаты бар. Ақштың заңы YouTube-ты көбінесе мына балаларға арналған YouTube-тың контентін қатты шектейді. О жақта балаларға арналған видеоларға комментарий жазуға болмайды. Сондықтан біздер Инстаграмнан және ТикТоктан комментарийларды оқимыз. ТикТокта балалардың біздің әндерге түсірген видеолардың барлығын қарайым. Сосын жазған комментарийлар енді балалар жақсы деп жазып жатады. Көбінесе осы балалардың психологтары, тәрбиешілер, мектеп мұғалімдері, логопедтер бізге алғысын білдіріп жазып жатады. Тамаша, керемет.